Сәлем, достар, сендермен мен, Рой Кизет және де Бека. Йо йо. Біз бүгін FIFA Mobile ойнаймыз. Екінші бөлім. Иә, екінші бөлім. Бұрында ойнағанбыз. Иә, оны өшіріп тастадық. Оны өшіріп тастадық. Қазір бүгін 1000 теңгеге пак ашамыз. Мә, Салах, Де Хея, Де Брюйне, Агуэро, Йо, Кейн. Осыны ашамыз ба? Кеттік онда. Бүгін осы пакты ашатын боламыз. Иә. Кеттік. Жақсы. 3 күнде санаймыз, лайктарыңызды басып жіберіңіз. Бір, тоғыз, көтеріп бастаймыз. Бір, Екі, үш. Давай. Бам, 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 бам. Кетті. Опа. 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 Ай, 90 түсіп кетті. Жарайды енді. Оңай емес. Иә. Бұл да жақсы жетістік. Иә. Зареспен аниманы анын ше. Иә. Келесі жолы тағы пак ашатын боламыз енді. Иә. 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 Матвей, бүйтіп қояйық.